Сәлем достар, Асәлем арнасына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге мен Ақжарқын. Бүгінгі видео рецептімізді қысқа дайындық жасаймыз, яғни икра түрін дайындаймыз. Икра құрамында қызылшасы бар. Рецепті аяғына дейін көріңіздер. Керек заттар: қызыл бұрыш, қызанақ, қызылшамыз, сәбіз және сарымсақ, пияз керек болады, укропымыз және кинзамыз қажет болады. Барлығын біз ет тартқыштан өткізіп алдық. Осылай қалай өткізіп жатқанын түсірмедім, өйткені білесіздер. Және қызған кастрюлемізге сұйық майымызды құйып, туралған пиязымызды кішкене қуырып аламыз. Пияз сарғайып қуырылған кезде сәбізімізді қосамыз. Сәбізімізді кішкене араластырып жібереміз. Артынша қызылшамызды қосамыз. Бәрін бірден арт-артынан қосып, бірақ араластыруға да болады. Жақсылап біркелкетіп араластырып алдым қызылша мен сәбізді. Одан кейін бұрышымызды қосамыз. Және қызанағымызды құямыз. Сарымсағымызды қосамыз. Тұз себеміз, қара бұрыш себеміз. Жақсылап араластырып, енді қайнағанын күтеміз. Жақсылап араластырып, қайнағанын күтеміз. Қайнағаннан кейін тұзын көресіздер. Егер тұзы татымаса, тағы да тұз қосып аласыз. Қайнағаннан кейін жарты сағат қайнатамыз, 30 минут, өйткені қызылша қатты болады, жұмсарып піскенше. 30 минут қайнап бола бастаған кезде, яғни 20 минуттан кейін көк шөбіңізді сала берсеңіз болады, яғни укроп пен кинзаны салып, тағы 10 минут қайнатып аламыз. Банкаларды осылай стерилизовать етіп алдым. Банкаларымызға құйып шығамыз. Икрамыз дәмі өте дәмді болады. Қызылша болғандықтан түрі сондай қанық түсті болады. Мына жерде камера онша көрсете алмай тұр. Дәмі де дәмді. Қызылша қосылғандықтан тәтті болмайды қатты. Өйткені полугорки бұрышымыз болғандықтан кішкене ашылау да болды. Қыста мантыға, кез келген тағамдарға қосып жеуге және жай ғана нанды батырып жегенге өте дәмді икра. Және крышкамызды да қайнатып аламыз, қыздар. 2 вилканың көмегімен банкаларымызға жауып, сосын осылай қаттылап бұрап банкамызды жауып аламыз. Аузы дұрыстап қатты жабылмаса, жаңағы банкаңыз атылып кетуі мүмкін, немесе содан да ашып кетуі мүмкін. Аузын дұрыстап жабуымыз керек болады. Банканы жақсылап жуу керек. Одан кейін жақсылап стерилизовать етіп алу керек, және икраны да дұрыстап қайнату керек. Сол кезде ешқандай ашу немесе банка атылу болмайды. Банкаларым 1 литр 100 граммдық болғандықтан 9 литрдан аса шықты. Рецептін аса осылай жасап көріңіздер. Және жылғылап бетін одеялмен жауып қоямыз. Осы одеялдың астында 2 суткадай тұрады, өзі суы керек. Рецептін аса осылай жасап көріңіздер. Сау болыңыздар.